ата енесі келіннің ақшасын алып қояды екен. Мен ондайды өмірімде бірінші рет естідім ғой. Сол кезде ойлаймын да, келіні ақша тауып келеді, енесіне береді, енесі оған ақшаны бермейді. Сонда келін бала өзінің жеке тұрақты шығындары бар ғой. Мысалы киім алу керек, одан кейін жаңағыдай жеке гигиеналық жағындағы заттар бар да, соны қайтадан енесінен сондай алайын деп едім деп сұрап жүру, это как-то стрёмно сияқты ғой негізінде. Сол үшін мен мына жерде ойлаймын да, әркімнің өзінің өмірі бар, ата-ананың өзінің өмірі бар, бала шағаның өзінің өмірі бар. Сол жеке границаларға кірмейтіндей жағдай жасап, өзінің ақшасы өзінде, бірақ сол үйде тұрып жатқан сол үйдің правиласына сәйкестендіріп жүрсе без проблем. Бірақ ақша жағынан немесе жақында басқа да жеке границаға кіретіндей жағынан мен негізі дұрыс емес деп ойлаймын. Қолдамаймын да негізінде. Өйткені өзімнің ертең келіншегім болған кезде де мен ата-анам айтып жатыр, сендер бөлек тұрсаңдар да, бізбен тұрсаңдар да әркімнің өзінің өмірі бар. Соған байланысты көп ата-ана